бүгін мектеп оқушылары арасында облыстық пәндік олимпиада басталды оған қаламен әр аулаудан мектептерінен 400-ден астам өрен ғатсы білімін сынауда ал оқ бойы оза шапқандары республикалық додаға жолдама алады пәндік олимпиада оқушылар үшін білімін бір пысықтауға таптырмас мүмкіндік сол себепті болар қатысушылар қатары жыл санап артып келеді дейді үндастырушылар. биыл қаламен қатар әр ауыл аудан мектептерінен 428 бала бағын сынауда ершат құспанов дәстүрлі сайысқа осымен үшінші мәрте қатысып отыр республикалық додаларда топ жарып жүрген зерек жас осы жолы да қатарластарын шаң қаптырарына сенімді екі рет бірінші орынды алған болатын және де республикалық олимпиадада көкшетау және павлодар қаласына барған болатынмын дайындығым жалпы жақсы барлығына сәттілік тілеймін ершат сияқты білім сайысында он үш пән бойынша тоғызыншы оныншы он бірінші сынып оқушылары өзара мықтыны анықтауда бас аяғы үш төрт сағаттың ішінде бірі шығарма жазып сөйлем талдаса енді бірі математикалық есептерді шемішкедей шағуы тиіс ал биылғы доданың басты жаңалығы орындалған әр тапсырмаға түрліше ұпай беріледі негізінен әрине мектеп бағдарламалары негізінде жасалады жасақталады тапсырмалар бірақ мектепте оқылмайтын мектеп программасынан бағдарламасынан тыс сұрақтар да келуі мүмкін олай себебі мұнда қатысып отырған оқушылар ізденіп жүрген мектептен тыс басқа жағдайда да ізденісте жүрген оқушылар болғандықтан сондай қосымша аса көп болмаған бірен саран ә, сұрақтар тапсырмалар кездеседі әр бойынша білім білігімен дараланған екі оқушы республикалық сайысқа жолдамалады жалпы бас қазақстандық өрендер ер біріншілігінен құралақан оралмайды дейді қазылар алқасы осы уақытқа дейін командалық есепте өңірдің озы ойлы жастары екінші тұғырдан көрініп келсе бұтыр жаратылыстану математика бағыты бойынша бас жүлдені жеңіп алған еді